Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі әңгімелесетін тақырыбымыз немесе бүгінгі қозғайтын тақырыптарымыздың бірі ол заказчикпен байланыс құру. Мемлекеттік мекеменің сіздерге тапсырыс берушімен қалай дұрыс байланыс құруға болады, қалай товарды тезірек өткізуге болады, немесе қалай товарды дұрыс өткізуге болады деген сияқты қарапайым сұрақтардың жауаптарын табатын боламыз. Бірінші жағдайда, кез келген жағдайда сіз товарыңыз 100% характеристикаға сәйкес болып тұратын болса, енді характеристикаға сәйкес болып ұтып алғаннан кейін сіздің товарыңыз 100% характеристикаға сәйкес болып тұратын болса да, сіз товарды апармай жатып, заказчикпен тапсырыс берушімен алдын ала келісіп алған дұрыс болады. Яғни ол келісіп алу дейтін нәрсені қалай жүзеге асырамыз кішігірім. Ол да қарапайым дүние. Бағана мен сіздерге договор туралы түсіндірдім ба, келісім шарт туралы. Яғни келісім шарттың ең астына түсетін болсаңыздар, реквизит тұрады. Екі жақтың реквизиттері тұрады. Сіздің данныйларыңыз, олардың данныйлары. Сол жерде телефон номері дейтін бөлім болады, номер телефоны. Сол номер телефонына звондап алып, госзакуппен кімнің айналысатындығын біліп алып, WhatsApp номерлерін жеке біліп алып, одан кейін біз сіздерге осындай товарлар апарайық деп жатырмыз. Сіздер қабылдайсыздар ма? Осындай товарлар сіздердің характеристикаларыңызға сәйкес па деп біліп тұрсаңыз да сұрап алған абзалырақ болады. Өйткені олардың более көбірек тезірек товар қабылдауына әсер етеді. Өйткені кейін айтасыздар, біз сіздермен келіскенбіз, айткенбіз, бүйткенбіз деген сияқты темаларды қозғаған кезде, яғни заказчикпен тығыз байланыс жасау үшін. Яғни белгілі бір тақырыпта заказчикпен тығыз байланыс жасау өте бір жақсы, товарды тезірек қабылдауға әсер етеді, яғни жақсы қарым-қатынас жасау. Екіншісі, ақшаны тезірек түсуге, яғни сіз товарды апарып болғаннан кейін, актіні қабылдағаннан кейін заказчик, одан кейін сіздерге 30 күннің ішінде ақшаны түсіріп береді. Ол мүмкін сол күні түсіріп беруі мүмкін, 15 күннен түсіріп беруі мүмкін, бір аптадан түсіріп беруі мүмкін, не 30-шы күнге тақап түсіруі мүмкін. Бірақ ол нәрселердің барлығы сіздің тікелей заказчиктің өзінің бір несіне байланысты, мінезіне байланысты, мемлекеттің ақшаны аударуына байланысты. Одан да бөлек негізгі бір аспекті бар, ол заказчикпен байланыс құруға байланысты. Егер сіздер заказчикпен жақсы байланыс құра алатын болсаңыздар, ақшаны более ертерек түсіріп қоюға мүмкіндік болады. Өйткені көптеген мемлекеттік мекемелердегі ақшалар алдын ала түсіріліп, яғни отчет бергеннен кейін алдын ала түсіріліп қояды. Просто олармен дұрыс байланыс құра алатын болсаңыздар, ақшаны ертерек түсіріп ала аласыздар. Яғни бір айға жеткізбей 5-6 күннің ішінде ақша түсіріп алсаңыздар болады. Енді мынандай бір ситуациялар болады. Сіздің товарыңыз 100% характеристикаға сәйкес, 100% барлық нелерге сәйкес, сипаттамаларына сәйкес, бірақ мемлекеттік мекемелерде кейбір білімсіз заказчиктер деймін ба, кейбір қырсық қалған заказчиктер болады. Олар товарды қабылдамайды қандай жағдай болса да. Ондай кезде сіздер білімсіздік танытпай, сіздер қорықпай, аспай-саспай товарды алып кетіп қалып жүрмеңіздер. Товар қалдырыңыздар. Біз товарды әкете алмаймыз. Бұл 100% характеристикаға сәйкес, біз өзімізге сенімдіміз. Біздегі енді тараптар ескертесіздер. Егер бұл сіздердің қателіктеріңіз, біріншіден олармен бірінші сөйлесіп көресіздер, қабылдаңыздар, осылай өтініш жасап, біз әкелдік қол жүрмін, анау-мынау деген сияқты. Одан кейінгі нәрселер, егер ол кезде де қабылдамай жататын болса, письмо жазасыздар. Директорларына письмо жазасыздар. Біз мынандай товарларды қабылдамай жатыр. Егер қабылдамаған жағдайда біз сіздерге сотқа береміз. Сотқа берген кезде осындай нәрселерді қамтамасыз етеміз. Сіздердің штраф, анау-мынау дейтін сияқты нәрселердің бәрін қамтамасыз етеміз. Сол үшін ертерек қабылдай салғандарыңыз дұрыс. Яғни, егер олар өздерінің қателіктері, шынымен де олар қате болып тұратын болса, олар письмодан кейін әрекет ете бастайды, товарды қабылдап, тезірек ақша түсіріп беруге, басқа нәрселерге. Егер олдай кезде де қабылдамайтын болса, ешқандай да уайымдамай қойыңыздар. Біздің ең басты қателіктеріміз мемлекеттік мекемелерден, яғни біздің заңды білмеуіміздің кесірінен біз сондай кездерде тез сынып кетеміз, товарды алып кетеміз. Ол сіздерге үлкен шығын, кейін ол товарды сіз сата алмай қалуыңыз мүмкін. Яғни сондай кезде сіздер әкетпеңіздер. Ондай кездерде сіздер сотқа беріңіздер, оларды частный соттарға, немесе мемлекеттік соттарға беріп, өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғап, товарды ондай соттан кейін егер сіз жеңіп шығатын болсаңыздар, бұндай жағдайда 100% жеңіп шығасыздар, қорықпаңыздар. Ондай жағдайда сіздер товардың ақшасын ертерек түсіріп алуға талап қоясыздар, товарды қабылдатып аласыздар, товарды сақтап қойған уақытқа пене аласыздар, ол товарды қабылдамай қойған үшін моральный учет, басқа заңға байланысты өздеріңіздің құқықтарыңыздың барлығын материалды түрде өндіріп аласыздар. Ол кезде белгілі бір таңда ол товарды қабылдамаудың бір себебі ол сізді жемқорлыққа итермелеу болуы мүмкін. Әңгіменің ашығы айтқан кезде олар сіздерден бірдеңені дәм етуі мүмкін. Көп адамдар сол кезде дәм еткен нәрсесін беріп қоюы мүмкін. Жоқ, сіздер қазіргі таңда ондай нәрсені бермеген дұрыс қой, барынша адал жұмыс жасаған дұрыс. Сондықтан сіздер
не бересіздер, болмаса заңды білулеріңіз керек. Сіздер оларды заңмен қолдануыңыз керек. Яғни сәйкесінше ол қызметкерді жұмыстан шығарып жіберуіңіз мүмкін. Яғни сәйкесінше ол қызметкерлердің орнына да белгілі бір таңда сапалы қызметкерлер келуі мүмкін. Сондықтан да жалпы қоғамдағы жалпы осы нәрсе адамдардың несіндегі енді бастап жатқан адамдарда бірінші нәрсе заңды более көбірек, яғни госзакуптың заңын дейтін сияқты нәрселердің барлығын білулеріңіз керек. Сол кезде сіздер білулеріңіз керек и сол заң бойынша қимылдауларыңыз керек. Ешқандай да мемлекеттік мекемеден қорықпаңыздар. Сіздер де өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғай аласыздар деген сияқты нәрселер. Яғни сәйкесінше бүкіл өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғауға тырысыңыздар. Ешқандай кезде сынып кетпеңіздер. Сіздерге қате болған жағдайдың өзінде де пара беруге қаратай ұмтылмаңыздар. Просто соттан ұтылып қалсаңыздар да 1% пениясын түней саласыздар. Сіздер де шынға кетулеріңіз мүмкін, ондай жағдайлар сіздерге де қате болатын болса, бірақ кейінгі жұмыстарыңызда кішкене береке беретін нәрсе, яғни біздің тендердің түсінігіндегі нәрселер бар ғой, жемқорлық, аға көке жаке дейтін сияқты нәрселер бар ғой. Сондай нәрселердің, сондай түсініктердің жою үшін біз просто адал жұмыс істеуіміз керек. Адал жұмыс істеу үшін біз заңды білуіміз керек. Біз госзакуптың заңын білуіміз керек. Мысалы, қарапайым дүниелер болуы мүмкін, ол товардың қабылдамауының бір себептерінің бірі, мысалы, көп жағдайларда сертификат болмаған үшін қабылдамайды. Енді ол нәрсеге байланысты сіз егер де актіге, яғни ондай кезде сіздер қазақстандық товарларды апарып тұратын болсаңыздар, сіздер 1000 МРП-ға дейін сертификат апарып беруге міндетті емессіздер. Енді олар да 1000 МРП-ға дейін сертификатты талап етуге міндетті емес, құқықты емес, құқықтары жоқ. Сіздер көп адамдар сондай кезде сертификатым жоқ деп қайтып кетеді деген сияқты бір қарапайым мысалдар бар. Сондықтан сіздер более көбірек заңды білуге ұмтылыңыздар, более көбірек нәрселер заңды көбірек білуге ұмтылыңыздар. Сондай кезде сіздер пара да бермейсіздер. Тендер туралы көп адамдар сол заңды білетін болса, онда біздің тендер туралы андай түсініктердің барлығын алып тастауға мүмкіндігіміз бар. Яғни аға көке жеке жемқорлық бар, ақшамен етеді, сапасыз нәрселер дейтін нәрселердің барлығын біз білген жағдайда ғана, біз тендер туралы білген жағдайда ғана ондай түсініктерді алып тастай аламыз.